Армысыз ардақты әлеумет, Алматы телеарнасының эфирінде жаңа көзқарас. Студияда мен Әлібек Шынтемір. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев білім саласына қатысты жұмыста нақты жүйе жоқ деген болады. Сонымен қатар шалғай ауылдар мен облыстағы оқушыларға сапалы білім беру қол жетімді болуы шарт деген еді. Алғасында жолдаудағы ойлар қолдау тапты ма? Облыстағы оқу саласында тағы қандай олқылықтар бар? Олар шешіліп жатыр ма? Ендеше осы және өзге де сауалдарға жауап беретін маманмен таныс болыңыздар. Алматы облысы білім басқармасы басшысының орынбасары Елубаева Гүлжан Мұхамажанқызы. Студиямызға қош келдіңіз. Жалпы бүгінгі бағдарламамызға дайынсыз ба? Дайынбыз. Мемлекет басшысы айтқандай, білім саласы біздің еліміздегі басты діңгектердің бірі. Қазір облыстағы білім саласының ахуалы қандай жалпы? Осыған тоқтала кетіңізші. Жалпы білім саласы болсаңыз, ол білім саласы әрқашан өзекті проблемалардың бірі ғой. Себебі ұрпақтың болашағы білім саласына тікелей байланысты. Сол себепті қазір мемлекет тарапынан үлкен қолдаулар жүргізіп атыр білім саласына. Бұл әрқашанда жүргізіп келе жатқан шаралар. Бүгінде әрине Алматы облысында ең үлкен проблеманың бірі бұл үш ауысымды мектептермен орын тапшылығы, оқушылардың орын тапшылық мәселесі. Әрине бұл бағытта облыс әкімдігімен бірлескен қадамдық жоспарлар құрылып, тиісті шаралар атқарылды. Биылдың өзінде 2022 жылдан бері құрылысы басталған 16 мектептің биыл 14 мектебі қолданысқа берілді. Бұл біздің 14 мыңнан астам орынды жауып отыр. Сонымен қатар бізде білесіздер, мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес жайлы мектеп жобасы қолға алынды. Бұл жоба бойынша Алматы облысында жалпы 53 мектеп салу жоспарланып отыр. Ол 24-25 жылдар аралығында жүргізіледі. Осы 53 мектеп 54600 орынға арналған. Осы 53 мектеп толық салынған жағдайда бізде Алматы облысындағы осы үш ауысымдық мәселені түбегейлі шешеміз деген нақты жоспарлар бар. Енді түбегейлі шешіледі деп күтіліп отыр. Сонымен қатар бізде мына білім саласына білесіздер өздеріңіз, мына жеке инвесторлар тарапынан үлкен қолдау көрсетіліп жатыр. Жекеменшік балабақшалар, жекеменшік мектептер ашылып жатыр. Соның бірі осы бізде биыл 9 мектеп 8715 орынға 9 жекеменшік инвесторлар тарапынан мектептер салынып жатыр. Оның өзінде Жамбыл ауданында 2 мектеп және Қарасай ауданында 1 мектеп мына қолданысқа беріледі деп мына лицензия алу мәселесі жүргізіліп жатыр. Әрине енді бұл түбегейлі бір күндік мәселе емес, бұл қадамдық жоспармен сәйкес тұғылық іске асырылады деген ойдамыз. Айта кетіңізші, жалпы облыста үш ауысыммен оқитын қанша білім ордасы бар қазір? Жалпы бізде оқу жылының басында 2023-2024 оқу жылының басында 51 мектеп болған. Біз осы мына жаңа айттым, 10 мектепті қолданысқа беру арқылы бізде қазір 43 мектеп үш ауысымды мектепте оқып отыр. Жалпы орын тапшылығы бізде 31 000 нан астам орынды құрап отыр. Енді жалпы бұл салада қанша жыл қызмет етіп жүрсіз? Тәжірибелі маман ретінде айта кетіңізші, бұл мектептегі үш ауысыммен оқу білім сапасына кедергі келтірмей ме? Мектептегі енді бұл салада атқарып жүргеніме 21 жылдай болады. Әрине бұл үш ауысымды мәселе кедергі келтірмейді деп айта алмаймын. Бұл үлкен кедергі келтіреді. Әрине балалар үш ауысымға барған кезде білесіздер, өзі сабақтан қай уақытта қайтатын, сабақтан 7:30, 7:35-те қайтатын мысалға. Ол баланың физикалық тұрғыдан да, ол бала қосымша пәндерге бару керек, қосымша мысалға спорттық шығармашыл жұмыстармен айналысуы керек. Енді осы жайлы мектеп жобасы аясында толық шешіледі деген шешімге келіп отырмыз. Сондай ниеттеріңіз бар, иә? Жақсы, біз түртіп алған кейбір ақпар бойынша жазда Талғар ауданының Белбұлақ ауылында 11 мектеп және 1 балабақша күрделі жөндеуде болған. Күзге дейін әлі толық аяқталмапты деп жазған екен, қазір 600-ге жуық бала қайда оқып жатыр сонда? Енді сіздер білесіздер, бізде жыл сайын бізде мысалға күрделі жөндеуден өткізіп отырады. Мектептерді жаңғыртуымыз керек. Оған қосымша материалдық техникалық базалар беріліп отырады. Енді балаларды біз мектепке күрделі жөндеу жүргізген кезде, біз балаларды басқа мектептерге тасымалдау арқылы, басқа ғимараттардан оқыту арқылы бұны іске асырамыз. Оны білесіз. Демек, сол аймақтағы басқа мектептерге бөлінді. Сол аймақтағы басқа мектепке бөлінді. Ол жердегі 10-32 мектеп бар. Сол 10-32 мектептің балалары, ол жерде 10 мектептің қасында 2 ғимарат болған. Ол жердегі балалар түске дейін, түстен кейін 2 ауысымда толық. Бұл жерде оқу процесіне ешқандай кедергі келтірілмейді. Бірақ оқушының уақыты кішкене ұзақ болуы мүмкін. Енді сіздер білесіздер, даже кешірім өтінем. Енді бізде өзімізде жыл сайын үйімізді жаңарту үшін
күрделі жөндеуден өткізіп отырамыз. Сол сияқты біздің білім беру мекемелері кезең-кезеңмен күрделі жөндеуден өткізіледі. Сонда біз осындай қадамдарға баруымызға тура келеді. Түсінікті, күрделі жөндеу демекші, біздің облыста мынау сейсмикалық, яғни апатты жағдайда қанша мектеп бар? Олардың қаншасы жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатыр қазір? Бүгінде сіздер білесіздер, бізде Алматы жаңағы осы күрделі жөндеу мәселесіне тоқталатын болсақ, бізде кейде сұрақтар туындап жатады. Неге күрделі жөндеу жұмыстары көпке ұзаққа созылады деген мәселе туындап жатады. Бұл мәселені білесіздер, Алматы облысы сейсмикалық аумаққа байланысты, бұл жерде сейсмикалық күшейту мына госэкспертиза деп айтамыз ғой, соған сәйкес бізде 5 ай мен 12 айды құрайды. Сол себепті бізде мысалға осы жөнделіп жатқан мектептің 4-і осы 2023 жылы беріледі де, жылдың соңына дейін, декабрьде аяқтау жоспарланып отыр, қалған 6 мектеп 2024 жылы сәуір-мамыр айларында беріледі. Енді қазір апатты жағдайда бізде облыс бойынша апатты жағдайда мектептер жоқ, бірақ бізде бейімделген мектептер бар. Сол бейімделген мектептерді біз кезең-кезеңмен типтік мектепке ауыстыру шаралары қарастырылды. Бейімделген деген негізде кетіңіз, нақтырақ көрермендерге түсінікті болсын. Бейімделген мектеп дегеніміз мысалға типовой мектеп деп айтамыз ғой, мысалы 1500 орындық, 1200 орындық деген, бұлар типтік мектептер салынады. Бейімделген деген бір ғимаратты мектепке бейімдейміз. Сол бағытта жасалды. Яғни о баста оның негізгі мақсаты мектеп болмауға, мектеп болып салынбайды. Мектеп жеткіліксіз болғаннан кейін ол бейімделген ғимаратта. Бірақ бейімделген ғимараттарда бізде жалпы 300-400-ге жуық балалар оқиды негізінен. Түсінікті. Енді атай кетіңізші, осы мектеп деген кезде қазір әлеуметтік желі болсын, жалпы бұқаралық ақпарат құралдарынан болсын, тамақ сапасына көп шағым түсіп жатады. Тамақтың сапасына, тегін берілетін тамақтың жаңағы мөлшерінің аздығына, оның дәміне деген секілді. Осы бойынша қандай жұмыстар жасалды? Сіз білетін қандай проблемалар бар? Әрине, бұл бала жүрген жерде әрқашан бақылау міндетті түрде болады. Бұл бірінші кезекте тамақтану сапасы, бұл баланың денсаулығына бірінші кезекте ықпал ететін бұл тамақтану сапасы. Әрине, білесіздер, тамақтану сапасы бізде жеке кәсіпкерлер тарапынан жүргізіледі. Бұл негізінде госзакуп арқылы дейміз ғой, тендер арқылы ойнатылатын дүние. Яғни мемлекеттік сатып алуға беріледі, кім ұтып алады, сол ұсынады. Енді әрине, бұл бақылауды күшейту бойынша өзі естіп отырсыздар, әлеуметтік желінің бәрінде де, және де оқу ағарту министрлігі тарапынан да бізде әр ауданда, облыста және әр мектепте брокеражды комиссиясы құралған. Оның құрамында бізде үкіметтік емес ұйымдары, ата-аналар бар, және де жергілікті жердің мәслихат депутаттары бар. Сол кісілер барып тексеріп, бақылау, қадағалау жүргізіліп отырады. Әрине, өкінішке орай, енді бәрі бес саусақ бірдей деп айта алмаймыз ғой. Кәсіпкерлер тарапынан олқылықтар жіберіліп жатады, алайда ол мәселені уақытылы анықтап, уақытылы тиісті шаралар қабылданып жатады. Енді бұл жерде тағы көрермендер тарапынан, жалпы қауым тарапынан сұрақтар туындап жатады, кәсіпкерлерге қандай шара қолданасыздар. Енді кәсіпкер әр ісіне адал болу керек деп ойлаймын. Бала болғаннан кейін, баланың болашақ ұрпақтың денсаулығына байланысты болғаннан кейін, бұл жерде бірінші кезекте кәсіпкерліктің жауапкершілігі болу керек. Олардың жұмысын кім бақылайды? Мәселен, жақын арада бізге шағым түскен болатын, Талғар ауданында қандай да бір айрандардың мерзімі өтіп кеткенін ата-аналардың өздері түсіріп, өздері соның барлығын санап, комиссия шақырған болатын. Бұл осыған қатысты, яғни осы олқылыққа қатысы бар мектепке қандай шара қолдандыңыздар? Енді оны біз құқықтық органдарға тиісті ұсынымдар беріледі, тиісті ұсынымға байланысты бірінші кезекте біз жерде әкімшілік іске тартылады, бұл жерде административный штраф деп айтамыз ғой. Сондай шаралар қабылданады, а егерде одан кейін түзетулер болмаса, оны уже құзырлы органдар қарастыратын болады. Түсінікті. Осы тамақ мәселесімен қатар облыста жалпы желі, әлеуметтік желі, интернет мәселесі де жиі сынға түсіп жатады. Өйткені білесіз, мұғалімдердің барлығы жаңа күнделік кезет дейміз әлеуметтік желіге, порталға жаңа өзінің сабағын өткізіп отыру керек есеп беру арқылы. Қалай шешіліп жатыр бұл мәселе? Енді біз қазір шындығын айтайық, облыстың барлығы әлеуметтік желімен толыққанды қамтылды деп айта алмаймыз ғой, солай ғой. Әрине, өйткені бізде білесіздер, қазір мысалға алатын болсақ, 429 жалпы орта білім беретін мемлекеттік мекемелерді алатын болсақ, бізде жалпы интернет желісі жүргізілген. Алайда сол интернет желісінің жүргізілу жылдамдығы қаншалықты, ол бізге жеткілікті екен мәселесі осы жерде туындап отырады. Оны қоғам дұрыс түсіне білу керек. Өйткені біздің алыс шалғай елді мекендерге интернет желісі әлі жүргізілмеген мектептер бар. Бұл бағытта бізде оқу ағарту министрлігі тарапынан қазір естіп отырсыздар ғой, Starlink жобасы арқылы бізде 8 мектеп қосылып, әрине интернет жылдамдығы өте жақсы жылдамдық көрсетіп отыр. 62-ден 200 мегабайтқа дейін жылдамдықты алып отыр.
Бұл Балқаш аудандағы 3 мектеп, және Кеген аудандағы 5 мектеп іске қосылып отыр. Енді қазір жалпы алғанда бізде облыста интернет желісімен қамтылу 8 бен 20 мегабайт арасын құрап отыр. Әрине бұл жеткізіліксіз, бұл бағытта әкімдік тарапынан шаралар қарастылып, интернет жылдамдығын арттыру бағытындағы жұмыстар жүргізіліп жатыр, тиісті қаражаттар бөлініп. Енді әр жердің, даже кешірім сұрайым, Алматы қаласының өзіне келгенде біз интернет желісінің өзі ұстамай қалады. Өзіңіз білесіз, бір жерден бір жерге өткен кезде интернет желісі ұстамайды. Енді оған біз толыққанды жұмысты құзырлы органдармен бірге жұмыс жасаймыз. Түсінікті. Сіз білетін қазір енді бір зерттеу жұмыстарын мониторинг жасаған шығарсыздар. Нақты әлеуметтік желі, осы интернеттен проблемасы бар қандай аймақтар бар, ауылдар бар нақты? Бізде интернеттен проблемасы бар аймақтар, ол таулы аймақтар, білесіздер, Райымбек ауданы, Кеген ауданы, Балқаш ауданы, Ұйғыр ауданы, содан кейін шалғай жатқан мына Жамбыл ауданының шалғай жатқан ауылды елді мекендері, және Іле ауданының, білесіздер, ең алыс Харой ауылының өзі қанша километрді құрайды. Сол ауыл, содан кейін әр елді мекендегі алыс шалғай жатқан аудандар. Ол жалпы алған кезде бір 100 шақты ауыл шығады. 100 шақты ауыл. Сіздің болжамыңызша осы ауылдардағы интернет мәселесі қашан шешілуі мүмкін? Шамамен? Енді ол шамамен деп айтқанда, біз мысалға жаңа Starlink жобасы деді, қой 8 мектеп кірді, енді 2024 жылға біз 64 мектепті кіргізіп отырмыз. Шамамен алғанда, егер де нақты жасайтын болсақ, бұны 1-2 жылда толық шешімін табуға болады. Демек сол 2 жыл ішінде... Сіздер білесіздер, интернеттік желісін дамытуда бізде қазақстандық интернет жүйесі жоқ қой, оның бәрін енгізу ол үлкен жұмысты қажет ететін дүние. Бұл мәселенің жалпы еліміз бойынша бар екені жасырын емес, тек қана облыста емес. Онымен толықтай келсем, ал осы 2 жыл ішінде жаңағы әлеуметтік желісіз, интернетсіз отырған балалар басқа бағдарламадан қалыс қалып қалмай ма? Өйткені 2 жыл деген әжептәуір уақыт қой. Енді өздеріңіз кезінде ойлаңыздар, мен өзім мектеп бітіргенде интернет желісі болған жоқ. Егер де баланың оқуын ынтасын арттырам десе, бұл жерде ата-ана тарапынан да жұмыс жүргізілу керек. Баланың, енді біз айтамыз, жаңашылдық заманауи техникаларға, соларға мүмкіншілігі болмай қалар деген. Бірақ ол жақта бізде қазір мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес электронды оқулықтар шығарылып жатыр. Бұл алыс жаңағы шалғай жатқан елді мекендегі балаларға бұл флешка арқылы, тасымалдау арқылы жеткізіледі. Ол жерден бала толық компьютерге салып, ішіндегі барлық дүниені алып оқуына мүмкіншілігі бар. Барлығы сол жерде қарастырылған. Енді мынандай интернет желісі болмай, бала мүлдем қалысып қалып қалады деп, мен әрине мұғалім ретінде айта аламын, ондай мүмкін емес. Түсінікті. Жақсы, интернет дегеннен шығады. Жалпы президент өзінің жолдауында қазіргі заман талабына сай мамандықтарға, пәндерге көңіл бөлу тапсырған болатын. Осыған сәйкес қаншама сыныптар қажетті жабдықтармен сіздерде жабдықталған? Мәселен, робота техника дейміз, биология дейміз, физика дейміз, осындай қажетті көрнекіліктермен, балаларға қажетті құралдармен жабдықталған ба? Жалпы бізде 2020 жылдан бастап жаңа модификациялық кабинеттерді жабдықтау жүргізіліп жатыр. Бұл жалпы облыс бойынша алатын болсақ 65% құрап отыр. Былтыр мысалға біз 22 жылы біз 99 жаңа модификациялық кабинеттерді алдық. Ол химия, физика, биология және STEM кабинеттері. Биыл 236 кабинет алып отырмыз. Ол да химия, физика, биология, STEM кабинеттері. Бұл негізінен лабораториялық жұмыстарды жүргізуге қажетті өте үлкен пайдасы керемет. Енді нағыз қолданған модификациялық кабинеттер балаға бар мүмкіншілікті жасалған бұл жерде. Енді ол оның бәрін әдемі жеткізу педагогтың шеберлігіне байланысты. Дұрыс айтасыз. Осы заманауи жабдықтар мен ұстаздарды оқыту жұмыстары қалай жүргізіп жатыр? Өзіңіз ұстаз болсаңыз, сіз жақсы білу керексіз. Кез келген жаңа дүниені сынып қалып келген кезде оқушымен бірге мұғалімге де үйренуге тура келеді. Ал енді оқушыға үйрету үшін алдымен мұғалім оны жетік меңгеру керек қой. Түсінікті. Әр нәрсені ол енгізілер алдында мұғалімдерге таныстыру шаралары, ол жабдықты орнататын кезде арнайы оқытудан өткізілетін мұғалімдерге түсіндіріледі қандай екен. Оның арнайы инструкциясы бар. Жаңа инструкцияда пошаговый переходтардың бәрі түгел жазылған. Демек, алдын ала сіздер бір айлық немесе екі айлық курстарымен жүріп отырасыздар. Әрине. Жақсы, тағы бір дендеп тұрған мәселе облыста, яғни балабақша мәселесі. Балабақшамен қамту, ондағы орын жетіспеушілігі жиі айтылып жатады. Осыған тоқталып өтейікші, қанша бала қазір кезекте тұр? Енді балабақша мәселесі білесіздер, бұл балапан бағдарламасынан басталған. Негізгі балабақшаны қамту, одан кейін барып біздің мына білімді ұлт жобасына айқындалып, кіргізілді, кіріктірілді.
Енді бүгінде 95 мыңнан астам бала балабақшамен қамтылып отыр. Жалпы кезектілікте 8 мыңнан астам бала кезекте тұр. Бүгінде Алматы облысы бойынша. Енді негізгі кезектілік... Бұл 8 мың деген өте көп көрсеткіш. 8 мың деген әрине өте көп көрсеткіш. Бір шетінен бұл өте қуанышты. Балаларымыз дүниеге келіп, халқымыздың саны көбейіп жатқанына болашағымыздың. Екінші кезеңнен бұл негізінен біздің ішкі миграцияға байланысты болып тұр қазір. Көші-қон білесіздер, Алматы облысы, Алматы қаласына жақын орналасқаннан кейін біздің солтүстік жақтан көшіп келу үрдісі қатты жүруде де, сонымен біздің кезектілік үнемі бала туған сайын кезектілік артып отырады. Енді бұл бағытта былтыр біз 10121 орын аштық. Жаңадан бұл ашылған орындардың бәрі мемлекеттік білім беру тапсырысы арқылы жүргізіледі. Бұл бағытта мына жекеменшік балабақшалардың бала жалпы мектепке дейінгі балаларды қамтуда мемлекет тарапынан бөлініп жатқан мына мемлекеттік білім беру тапсырысы бұл үлкен қолдау жекеменшік балабақшаларға болсын, мемлекеттік балабақшаларға болсын. Жалпы бүгінгі күнде балаларды балабақшамен қамту мәселесі 2006 жас аралығын алған кезде 92% құрап отыр. 92%. Бірақ 8 мың балаға енді алдағы уақытта қашан орын тауып береміз деп жоспарлап отырсыздар? Енді 2024 жылға, енді сіздер ойлаңыздар, бұл енді тікелей балабақшаға бару құзыры бұл заңды өкілдері ата-аналарға байланысты. Балабақшаны қазір балабақшаға бармай-ақ әртүрлі бейресми түрдегі орталықтар бар ғой. Енді жеке балабақшада бар, және де развивающий дамыту орталықтары бар мысалға. Сол дамыту орталықтарына да ата-аналар апарады, әртүрлі бағытта болғаннан кейін баланың дамуына байланысты ата-ананың қалауына байланысты жүргізілетін дүние. Әрине, бұл жерде бізді айта кету керек. Тағы да жекеменшік балабақшалардың кейде біздің ата-аналардың талабына сай болмай жатады. Жекеменшік балабақшалардың мына ішіндегі жалпы материалдық техникалық базасы, онымен қатар біздің тәрбиешілеріміздің өзінің міндетіне деген құзыреттілігінің жетіспеуі. Балабақшада қауіпсіздік. Қауіпсіздік шараларына байланысты толық бізде Білім және ғылым министрлігінің бюроына сәйкес шығарылған. Ол жерде барлық талапқа сәйкес келу керек. Сіздің қалай ойлайсыз, жеке балабақшаға қарағанда мемлекеттік балабақшаның қауіпсіздігі жоғары ма? Екі жерде де бірдей. Неге мемлекеттік қадағалай тексерістер болу керек деген секілді? Енді мемлекеттік балабақша, жекеменшік балабақша деп бұл жерде бөлудің қажеті жоқ деп ойлаймын. Екеуіне де бірдей талап қойылады. Екеуі де бірдей мектепке дейінгі білім беру саласындағы стандартты орындауға міндетті. Ал жекеменшік балабақшаның құрылтайшысы басы бүтін балалардың жалпы Қазақстан Республикасы білім туралы заңына сәйкес мектепке дейінгі мекеме болсын, жалпы білім беру мекемесінің басшысы баланың өмір қауіпсіздігіне тікелей жауапты. Сол үшін барлық шаралары тиісті деңгейде орындауға жетті. Сіздің жалпы балабақшада қауіпсіздік көңіліңізден шыға ма? Тексеріс жүргізесіз ба? Енді бізде бұған дейін аудандық қалалық білім бөлімдері өткізіп отыратын конкурсты. Осы біз былтырдан бастап өткізе бастаған кезде көрдік. Әрине, оның ішінде көңілің толмайтын да дүние болды, ашығын айту керек. Жалпы әр кәсіпкер өзінің ісіне жаны ашып жасайтын болса, балаға жаны ашып жасайтын болса, әр кәсіпті әдемі жасауға болады. Бірақ кейде кәсіпкерлеріміз енді болып жатады әртүрлі жағдайлар. На қалай мен табыс тапсам екен деп. Ал мына білім беру мекемелерін ашу бала тәрбиелеуде табыс ол оңай жолымен келмейді. Сол үшін ол табыс көзін іздемей бірінші кезекте баланың қауіпсіздігі. Бизнес емес, білімге назар аудару керек. Бұны неге айтып отырмын? Өйткені мен жақында ғана өзім түртіп алдым. Мына Қырбалтабай ауылы Еңбекші қазақта Тоғжан деген балабақшада 3 жастағы қыз балабақшадағы кәріз құдығына түсіп кеткен болатын. Одан кейін қандай жұмыстар жасалды? Осыған жауапты қызметкерлер қандай да бір жаза алды ма? Енді әрине бұл өте үлкен қайғылы оқиға. Әрине бұдан адамның өсіріп отырған баласынан айырылу деген бұл жауапсыздықтың ықтималынан болған дүние негізінде, бірақ күнделікті білім басқармасы тарапынан болмасын, жалпы бұл енді кейде біз сол оқиға болған кезде айтуға сөзім жоқ дейді ғой, тиісті дәрежеде орындамаудың себебіне енді балабақша меңгерушісі орнынан босады, тәрбиешілер орнынан кетті. Алайда оның артында бұл кісілер орнынан кеткен кезде бұл дүние түзеле ме дегенде сұрақ туындайды әрине. Енді жалпы бұл бағытта барлық тексеру шаралары толық жүргізіліп, қазір күнделікті бақылауға алынып отыр.
Демек, 3 жаста қыз қайтыс болды, бірақ жауапты мамандар тек жұмыстан ғана шығып қана шектенді. Енді ол құзырлы органдар тарапынан қазір тергеу шаралар жүргізгеннен кейін нақты айтылатын. Әлі шешім шыққан жоқ. Әлі шешім шыққан. Бірақ енді сіздің ойыңызша бұған тікелей жаңа балабақшадағы тәрбиешілер жауапты. Енді бұл тұста тағы бір мәселе туындайды, яғни бала саны көп, тәрбиешілер саны аз дейді. Енді бұл бағытта бізде 2022 жылдары бір топта екі тәрбиеші бойынша пилоттық жоба іске асырылды. Енді бұл бағытта енді министрлік үкімет тарапынан қолдау табылатын болып жатса, онда осы бір топта екі тәрбиешіден болу мәселесі қарастырылып енгізілетін болады. Түсінікті, бұл айналып келгенде жасыратын не керегі бар, қаржыға келіп тұрады ғой. Қаржыға келіп тұрады. Жалақыға, иә. Әрине. Тағы түртіп алған екем, жақында ғана бір ауданда, яғни облыста 4 бірдей оқушы өлімі, яғни жағдай тіркелген. Соңғы уақытта, яғни бізге жеткен ақпар бойынша, полицияның департаменті мәліметінше, 2023 жылы өңірде 9 оқушы өзіне қол салған. Бұл бір жылдағы ақпарат. Атай кетсек, екеуі Талғар ауданында болса, Жамбыл мен Іле Кеген ауданында бір-бірден, Қарасай ауданында 4 оқиға тіркелген. Оның ішінде Кегенде жаңа сатыдағы жағдай есіңізде болса, яғни буллинг дейміз ғой, жоғарғы сынып оқушыларының тарапынан қысым көрсету арқылы, қысым көргеннен кейін жаңағы психологиялық тұрда шыдамау деген секілді. Бұған не айтасыз? Бір жылда 9 өлім деген өте көп емес пе? Бұл 9 өлім деген бұл баланың жалпы өлім мәселесі, бұл адамның жан түршігер жағдайы. Оның көп аз деп айта алмайсың бұл жерде. Жалпы бұндай жағдайлардың, оқыс оқиғалардың алдын алу мәселесі қарастыру керек. Енді бұл жерде енді жалғыз білім ордасы байқамай қалды деп айта алмаймын ғой. Бұл жерде ата-ана тарапынан, білім ордасы, оқушы тарапынан үш жақты жұмыс жүру керек. Сол кезде ғана біз оны анықтай аламыз. Шын мәнінде әрине енді қазір социальный опрос дейміз ғой. Әлеуметтік сауалнама жүргізіп жатыр. Жақсы, менің мына сұрағымнан енді айналып өтіп кеттіңіз әдемі ғана. Жалпы иә, қандай жаза қолданды ол кісілерге? Мынау сатыдағы оқушы өлді, енді ол жерде қазір айтасыз, білім беру мекемелеріндегі тиісті шаралар қолданылды. Басшыларына, орынбасарларына, сынып жетекшісіне тиісті шаралар қолданылды. Ол қолданылмады деп айта алмаймыз. Негізі оны ол жерден баланы жіберіп алған себептері ғой бәрібір, қалай айтсаңыз да. Енді тағы да айтамын сізге, психологтар жұмыс жасамады ма деп, байқамады ма деп те айта алмаймын. Өйткені бізде мынандай жағдайлар бар. Мысалға, біз әлеуметтік сауалнама арқылы баламен анкетирование жүргізу арқылы байқаймыз. Бала бізде красная зона деп айтамыз ғой, мына сондайға бейім болып анықталып тұрады да, біраз уақыттан кейін ондай жағдайға бейім екені емес екені түседі мысалға. Ол аяқ астынан болатын дүние мысалға. Кейде жаңағы буллинг дейміз мәселе, енді буллинг бұл үлкен сыныптар мен кіші сыныптардың арасындағы бұл үнемі келе жатқан дүние. Алайда бұл бағыттағы шараларды айту үшін баланың бұл жерде педагогтың балаға деген ашықтығы болмаған шығар. Ол әртүрлі жағдайларда кездеседі ғой мысалға. Бала қанша ашылып айтып тұрғанмен педагог жарығынан болмауға мүмкін. Немесе педагог оны біліп тұрып, бала оны айтпауы мүмкін. Қазір бала намыстанады мысалға, айтып қалса, одан кейін ол ары қарай жарияланып кетуі мүмкін. Осы жерде біздің педагогтардың шеберлігі де жетіспей қалған шығар. Себебі бала педагогқа деген сенімін арттыра алмаған шығар. Сол себепті педагогқа айтпаған шығар. Немесе ата-анасына айтпаған шығар. Ата-анасы айтатын болса, мысалы, өзімізде бала тәрбиелеп отырмыз ғой. Мен өзім мысалы ұл балалар тәрбиелеп отырмын. Ұл балалармен сөйлесудің бір басқа тәсілдері бар. Қыз баламен сөйлесудің басқа тәсілдері бар. Онымен қоса мысалы ата-ана қазір ой жұмыс бастымыз, менің қолым тимейді. Кейде мынандай жағдайлар болады. Баланы әкелесіп, мына есіктен мектепке әкелесіп, итере салатта кіріп кететін жағдай болады. Ондай даже балабақшада кездеседі. Ары қарай мұғалімге табыстайды. Ары мұғалімге табыстайды болды. Мұғалім жауап беру керек сияқты. А мұғалім ол бүткіл баламен может ашып баланың түгел жағдайын біле алмай қалатын шығар. Кейде отбасы мысалға отбасында болып жатқан жағдайды айтпайды. Мысалға әке шешесі бар жақсы отбасы. Но алайда ондай отбасында жағдай ұшырайды. А ол не деймін болды? Ол өйткені ата-ананың ішіндегі дүниелері бар, балаға деген қарым қатынастары бар, балаға дұрыс көңіл бөлмегені бар шығар. Сондай мәселелерден туындайтын дүние. Бұл жерде бір жақты ғана деп айта алмаймын, бұл жерде жалпы қоғам болып жұмыс жасауымыз керек. Жақсы, жаңа өзіңіз айтпақшы, тек қана бұл тұста мұғалімді ғана кінәлауға болмайды ғой. 2019 жылы ел президенті педагог мәртебесі туралы жарлыққа қол қойған болатын. Бұл бойынша, яғни мұғалімдердің мәртебесін арттыру бойынша қандай жұмыстар жасалып жатыр? Өйткені біз білеміз, кез келген жағдайда сол мұғалімдерді көп қоғам кінәлап жатады. Бірақ кейін байқасақ, кінә басқа тараптан болып жатады. Педагогтың мәртебесін арттыру бірінші кезекте бұл педагогтың өз қолында деп ойлаймын.
Жалпы мемлекет тарапынан педагогтардың мәртебесін арттыруға тиісті жағдайлар жасалды. Оның ішінде сіздер білесіздер, қазір бізде педагог шебер, педагог зерттеуші, педагог сарапшы деген біліктіліктер беріп жатады. Бұл біліктіліктер берілген сайын педагогтың жалақысы да көбейіп отырады. Қазір педагог қауымында маған реніш қалмасын, ол бәрібір педагогтың бойындағы ұстаз деген ол сәуле дейді ғой, шашып тұрған. Ұстаздың соншалықты ашықтығы болу керек, ұстаздың сонша адалдығы болу керек, ұрпақ тәрбиелеп отырғаннан кейін. Сондықтан мемлекет тарапынан да сіздер... Мемлекет тарапынан, жалпы мына білім басқармасы тарапынан, әрине әлеуметтік желіде әртүрлі жағдайларды естіп отырмыз ғой. Мысалға бұрын қазір педагогтар 16 сағат алады, одан кейін менің сағатым жетіспей қалды дейді, ана сағат жетпейді, мен кредит жауап отырмын. Ол неше түрлі қоғам болғаннан кейін неше түрлі жағдай туындайды. Демек бұл бар мәселе ғой, келісу керек. Бұл бар мәселе әрине, бірақ педагогтың мәртебесін көтеру ол педагогтың өзінің қолында. Түсінікті. Жалпы қорыта келе, облыста білім саласында бірқатар мәселелердің бары рас. Әрине. Оны шешесіздер? Әрине, кезең-кезеңмен шешіледі бәрі. Жақсы. Көп-көп рахмет, арнайы уақыт бөліп келгеніңізге. Сіздерге де рахмет. Құрметті көрермен, бізге берілген уақыт осымен тәмам. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Ең бастысы көзқарасыңыз түзу болсын.